Отбасының да халықаралық мейрамы бар. Ол 15 мамыр күні тойланады. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы бұл мерекені 1993 жылы бекітіпті. Бұл күнді халықаралық мейрам ретінде белгілеудің мәні отбасына қоғамның назарын аудару. Ал сіз әлемдегі ең үлкен отбасын білесіз бе? Үндістанның Мизорам штатында 167 адамнан тұратын жанұя бар екен. Бұл шаңырақта бір отағасы мен 39 отанасы тұрады. Балалардың саны 94, немерелері 33-ке жеткен. Әлемдік рекорд жасаған отбасы 100 бөлмелік 4 қабатты үлкен үйді мекендейді. Отағасының жас әйелдері күйеуінің бөлмесіне қарама-қарсы тұрса, үлкендері астыңғы қабаттағы бөлмелерде ұйықтайды. Бұл отбасын тамақтандыру үшін бір күнде 220 келі күріш, 132 келі картоп, 30 тауық кетеді. Ұлы ойшыл Конфуций айтқандай, мемлекет үлкен отбасы, ал отбасы шағын мемлекет. Ендеше әр шаңырақтың отағасы елбасы, отанасы сол үйдің премьер-министрі деп біліңіз.